ата-анасына қарсы шыққан баланың жолы болмайды. Қатты келе жатқан машина шарт ете түскен кезде мен бүйтіппін, төбелесе кет, мені ұятқа қалдырма. Ата-аналарға айтамын, болды, асырауды тоқтату керек. Сорлы ата-ана ешқашан бақытты ұрпақ тәрбиелей алмайды. Немерелер бір-бірімен ата жауы қызығын көрген жоқ, биліктен ешқандай қызығын көрген жоқ. Бұл әлемге қош келдің. Қызығы мен қиындығы мол, таңғажайып әлем сені тосып тұр. Мен өзімді осы бала тәрбиесі жайлы өте мықты, керемет мамамын деп айта алмаймын. Балаларымды да керемет, дұрыс жолмен кереметтей тәрбиеледім деп айта алмаймын. Көптеген қателіктерді жіберіп қойдым. Енді келген немерелерімді дұрыс тәрбиелеу үшін арнайы осы саладағы еңбек істеп жүрген мамандардың, ғалымдардың, ұстаздардың еңбектерін оқи келе, зерттей келе, көптеген қателіктерін түсіндім, көптеген ой түйдім. Сол ойларымен, сол тұжырымдарымен бүгін ата-аналармен бөліспекшімін. Көптеген ата-аналар, соның ішінде мен де бармын, мойындаймын. Бала тәрбиесінде біз үлкен қателіктер жібереміз. Неге? Өйткені бізді ата-аналарымыз түрлі нәрселерге үйретеді. Ауылда болсақ, бақша өсіруге, мал бағуға, бір құрылыс жасауға деген сияқты. Мектепте, арнайы мектептегі білімді, математика, физика, химия, дене шынықтыруды үйретеді. Университетте арнайы білімдер береді. Бірақ өмірге келген жас сәбиді, болашақ жасөспірім баланы, болашақ үлкен адам тұлғаны қалай тәрбиелеу керек? Онымен қалай араласу керек? Қалай жол көрсету керек? Қателік істесе оны қалай жазалау керек? Осы жайлы ешкім үйретпейді. Әркім өз білгенімен, өмірден көргенімен істейді. Сонан кейін әрине нәтижесі сондай жақсы болып жатпайды. Біз кез келген нәрсені үйрену үшін бір ұстаздан үйренеміз, солай ғой. Тіпті қарапайым тамақ пісіру болсын, киім тігу болсын, бір құрылыс болсын, көлік жөндеу болсын, бәрін біз арнайы маманнан барып үйренеміз, білмесек сұраймыз. Ал бала тәрбиесінде әркім өз білгенін жасайды. Сондықтан біз көптеген қателіктер жібереміз. Ол қателіктер қандай қателіктер? Ең бірінші қателік баланы менің бір жеке меншігім. Ол менің айтқаныммен жүріп, айдағаныма көну керек деген түсінік, ұғым. Баланы өмірге алып келгені үшін бала саған міндетті емес. Бала сені мені мына өмірге алып келші, мені тушы деп сұраған жоқ. Солай емес пе? Сен өзің балалы болғанды қаладың, артыңа ұрпақ тастап кеткің келді. Соның кейін баланы өмірге алып келдің. Сондықтан сен міндеттісің. Ол сенің туындың. Сен өмірге әкелдің, енді оған кішкентай кезінде тамағын, киімін беріп, жағдайын жасауға, әрине көбіміз оны былай да жасаймыз, түйсікпен. Мал да баласын қорғайды. Содан кейін өсе келе оған дұрыс білім беріп, өмірден өз орнын тауып алу үшін біз оған бағыт-бағдар беруге, онымен араласуға, тіл табысуға міндеттіміз. Өйткені ата-ана сен алып келдің. Бала сенен сұраған жоқ. Осыны түсініп алу керек. Маған көптеген жас балалар жазады. 11, 12, 13, 14 жастағы балалар. Тіпті кейде одан да ересек балалар. Неге екенін білмеймін, қазір жастардың, жасөспірім балалардың кәсіпке, бизнеске деген қызығушылығы керемет. Солар айтады, мен өз кәсібімді жасайын, өз жолымды табайын десем, ата-анам рұқсат бермейді дейді. Оқып жатқан оқуым маған мүлде ұнамайды. Істеп жүрген жұмысым мүлде жүрегіме жақпайды. Қаламаймын. Ары қарай өмір бұл іспен айналысқым келмейді. Бірақ ата-анам айтты, осыны істейсің, осыны оқисың деді. Болды, мен ата-анамның көңілін қалдырғым келмейді, кейде тіпті қорқамын дейді. Ұрып соғуы да мүмкін, үйден қуып жіберуі мүмкін деген сияқты. Сонда маған айтады, не ақыл айтасыз? Әрине ата-анаңа қарсы шық, оның айтқанын істеме, мен өзім білем деп айт деп ақыл айтпаймын. Мен оларға мынандай ақыл айтамын. Ата-анаңның көңілін қалдырма. Ата-ананың алғысын қалай да алу керек. Ата-ананың алғысын алмаған, ата-ананың қарғысына қалған, ата-анасына қарсы шыққан баланың жолы болмайды. Тіпті ол өмірде жолым болды ау деп бір білім алып, кәсіп жасап кеткенмен, оның санасында мен ата-анамды ренжіттім, ата-анамның қарсы шықтым деген ой тұрады, сол оның жолын байлап тұрады. Көңілін ешқашан көтере алмайды.
Сондықтан ата-анамен қалай да тіл табысу керек. Ал мені көріп отырған жасөспірім балалар сол маған жекеме шығып жазып жатқан, болмаса кейде кездескенде сұраған балаларға қандай ақыл кеңес айтамын, қазір сендерге де соны айтамын, айналайындар. Ата-анаңның қандай да бір хош, мейірбандық, көңіл күйде отыратын кезі болады ғой. Үнемі ол ашуланып, үнемі тыртысып жүре бермейді ғой. Bir күні көңілі жайланып отыратын уақыты болады. Ол анаң ба, әкең ба, кім шешім қабылдайды сенің болашақ өмірің үшін. Болмаса екеуі бірге отырған кезде оларға мынандай сұрақ қою керек. Әке, ана, шеше қалай деп атайсың? Сіздер менің осы болашақ өмірде өз басымды өзім алып жүріп, өзімді өзім асырап, сіздер мақтанатындай, өз отбасын бағалатын адам болғанымды қалайсыздар ма деп. Әрине, есі дұрыс кез келген ата-ана, иә, қалаймын деп айтады. Өз тағдырым үшін өзім шешім қабылдай алатын адам болғанымды қалайсыздар ма? Әрине қалаймыз деп айтады. Өмірде, менің өмірімде қиындықтар кездесуі мүмкін бе деп сұрайсыз. Не бір үлкен қиындықтар кездесуі мүмкін бе деп үшінші сұрақты қоясыңдар. Әрине олар айтады. Әрине мүмкін, өмір деген қиындықтардан тұрады ғой. Одан кейін төртіншісі айтады, сол қиындықтарды мен жеңе алатындай, менің қажыр қайратым, күш қуатым, білімім, рухым болғанын қалайсыздар ма деп төртінші сұрақты қойғанда, олар әрине иә деп тағы да жауап береді. Төрт рет иә деген жауапты алдыңдар. Соны кейін айту керек. Олай болса, маған қазірден бастап сол үлкен өмірге дайындала бастағаныма рұқсат беріңдер, мүмкіншілік беріңдер. Мен қазір өз жолымды таңдап көрейін. Мүмкін қателесетін шығармын, жығылармын, тұрармын. Бұл менің өмірім ғой деген әңгімені айтсаң, ата-анаң міндетті түрде ойланады. Содан кейін мен енді ата-аналарға айтамын. Осыны көріп отырған ата-аналар болса, сенің жекеменшік дүниелерің бар. Мүмкін малың бар шығар. Жылқың, қойың, сиырың, бұзауың бар шығар. Мысығың, итің бар шығар. Ол сенің жекеменшігің. Оны ұнаса ұстайсың, ұнамаса сатып жіберуі мүмкін. Болмаса біреуге сыйлап жіберуі мүмкін. Солай ғой. Өйткені ол сенің жекеменшігің. Болмаса сенің қолында телефон бар, компьютерің бар, көлігің бар деген сияқты. Сенің жекеменшік дүниең бар. Онымен не істейсің? Ол сенің қолында, сенің хақың. Ал бала сенің жекеменшігің емес. Ол тура сен сияқты тұлға, адам. Ол ертең есейеді. 5, 10, 20, 30 жылдан кейін есейеді. Ал енді қазір сені көрсетіп отырған жолың, беріп отырған ақылың, мынаны істе деп көрсетіп отырған ісің дұрыс болмаса ше, сен 100% менікі дұрыс. Баланың қабілеті осыған келеді. Бала осыны үйренсе, осыны істесе, өзі бақытты болады, жолын табады деп. 100% сенімен айта аласың ба? Сенің қателесуің мүмкін бе? Әрине мүмкін. Мүмкін болса сен біреудің тағдырына обал жасап жатырсың, қиянат жасап жатырсың ғой. Кейін ол саған ренжиді ғой. Кейін сол өкпелейді ғой. Сондықтан қателессе, өзі қателессін. Әрине бала 12-13 жасқа дейін өзі шешім қабылдай алмайды. Әлі оның санасы толық жетілген жоқ. Қазақ айтады, 13-те бала отау иесі дейді. Өте дана халық қой. Өйткені 13 жасында ғалымдар дәлелдегендей, мына адамның префронтальный корасы, яғни саналы миы дамиды екен. Адамның шешім қабылдауға, бір нәрсені таразылауға, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсінуге мүмкіншілік беретін мына префронтальный кора, саналы миы. Осы уақытқа дейін оның бейсана миы, инстинктісі жұмыс істеп келді. Сондықтан ата-ана оған бағыт-бағдар беруге мәжбүр, беруге жауапты. Ал 13 жасқа толғаннан кейін бала өз бағытын өзі таңдау керек. Әрине ол қателеседі. Қателессе өзінің қатесі. Және де оған айту керек. Айналайын, міне, сен кішкентай бала емессің. Қазақ 13-те отау иесі дейді. 13-14-ке толдың, болды енді. Өзің шешім қабылда. Қателесетін шығарсың. Менің ойымша мынауың дұрыс сияқты, бірақ бұл өмір сенікі. Сондықтан нақты ата-анаға түсініп алатын нәрсе, бала сенің жекеменшігің емес. Ол тұлға, ол мал емес, ол жансыз зат емес. Оның болашақ үлкен өмірі алдында тұр. Ол өз тағдырын өзі шешуге тиіс. Осыны қабылдайсыздар деп ойлаймын. Және де баланы ең тәрбиелейтін кезең, тағы да ғалымдардың дәлелдеуінше, 5 жас пен 7 жастағы кезең екен. Әрине біз туа біткеннен тәрбиелейміз ғой. Бір ғалымнан сұраған екен, мен баламды қалай тәрбиелесем болады дегенде, балаң қаншада дегенде, туғанына 2 ай болды депті.
олай болса сен 2 айға кешіп қалдың деп. Бала өмірге келе салысымен тәрбиелеу керек. Әрине инстинктивно түйсігін, оның дұрыс жүріп тұруын, дұрыс тамақтануын, дұрыс ұйықтауын деген сияқты. Ал 5-7 жаста бала ақпарат қабылдауды мүмкіншілігі арта бастайды. Өмірдегі барлық білімнің, керек нәрсенің 70-80%-ын сол 5 жас пен 7 жастың арасында алып қояды екен. Сол кезде баланың миы альфа жағдайда, альфа состояние дейді, 5-7 герцте жүреді. Адам ұйықтап бара жатқан кезде, ересек адам оянған кезде миында қандай толқындар болады, сол кездегі естіген ақпарат адамға өте сіңімді болады. Баланы да 5-7 жас кезінде өте жақсы бағытқа қарай бұрып, білімді санасына сіңіріп жіберуге болады. Тағы да қандай қателіктер жібереді? Екінші ең үлкен қателік баланы шартты түрде сүю. Мына шартсыз сүю деген бар. Ол безусловно любовь дейді. Орысша айтқан кезде, қазақша шартты түрде. Ол деген не? Сен мынаны былай істесең, мен сені жақсы көрем, ал мынаны былай дұрыс істемесең, мен сені жек көретін болам. Тіпті кейде жазалайтын болам, қуып жіберетін болам. Оны бала кейде айтамыз, кейде айтпай-ақ бала сезеді. Мынаны дұрыс істеген жоқпын, әкем, шешем мені жек көріп кетті деп. Көп жағдайда әкелер, ер адамдар баланы шартты түрде жақсы көреді. Өйткені балам менің атағымды шығарсын, балам кәртейгенде мені бақсын деген оймен әкенің ойында көбінесе сол болады. Ал ана баланы шартсыз түрде жақсы көреді. Өйткені бала ол өн бойынан шықты ғой. Негізгі әке мен баланың балаға деген махаббаты жайлы бір оқиға есіме түсіп тұр. Менің Тұрсын деген жан жолдасым бар. Өзі өте мейірбан жігіт. Балаларын жандай жақсы көреді. Бірақ бір оқиғаны айтты. Әйеліміз екеуміз дейді, Ғали екеуміз бір күні көлікпен келе жатқанбыз, таксимен арт жақта. Сонда көлік апатына ұшырады дейді, аяқ астынан. Қатты келе жатқан машина шарт ете түскен кезде мен бүйтіппін дейді. Бірден басымды қорғаппын дейді машина. Машинаның тұрған тұтқасын ұстай алыппын. Ал Ғалия дейді, екі жақтағы баланы ұстай алыпты дейді. Ол енді бір секундтың бір бөлігі ғой, ойланып үлгермейді. Жай бір қат әңгімелесіп келе жатқан адам тарс ете түсті. Сол кезде анау екі баласын ұстаған, көтеріліп кеп, еденге соғылған, машинаның еденіне екі баламен. Сонда мына жамбас шатынап кетіпті дейді. Ал мен басымды қорғап. Соң артынан қатты ұялдым дейді. Неге мен баламды ұстамадым, басымды қорғадым. Бірақ ол кезде ол ойланып үлгерген жоқ қой. Саналы ми арқылы. Мына кішкентай сәбиімді ұстауым керек қой деп. Өйткені мына түйсік, ананың түйсігі бірден бала дейді, ер адамның түйсігі бірден өзім дейді. Ол жер бетіндегі барлық хайуан, барлық тіршілік иесі сондай. Ал енді біз әке болғаннан кейін, мен жас әкелерге айтып отырмын. Ол сенің табиғатың сондай. Хайуани табиғатың сондай. Сен шартты түрде баланы жақсы көресің. Соң баласын айтады, сен қарсы шық, десе бде, ұрса ұрып жібер, төбелесе кет, мені ұятқа қалдырма деп. Мынау менің балам деп мақтанатындай, соны төбелеске, өзін өзі тұра алатындай қылып тәрбиелегісі келеді. Бірақ ол көп жағдайда ешқандай жақсылыққа апармайды. Сол төбелесіп, біреуді жеңіп, құрметке, абыройға, байлыққа, бақытқа ие болған адам бар ма жер бетінде? Оны ешқашан ешқандай қоғамда жақсы көрмеген. Егер өзі сыпайы бала, білімді бала тәрбиелесең, оған бостан-босқа ешкім соқтықпайды. Әрине өз басын қорғай алатындай денсаулығы мықты қылып тәрбиелеген дұрыс. Біреу шып алған, болмаса не бір басқа да бір бұзақылар болған кезде оны ұстап тоқтататындай. Бірақ оны ұрып, жағын сындыратындай қылып тәрбиелеген дұрыс емес. Бірақ көптеген әкелерді қараған кезде айтады: "Есесін бер, дай сдачу, сдача беріп үйрен" дейді. Бұл еркектің өзінің сол хайуани болмысын баласына үйретіп жатқан. Бала өзін еркін сезіну үшін оны шартсыз жақсы көру керек. Ол қалай? Ол әдемі ме, әдемі емес па, арық па, семіз ба, білімді ма, білімсіз ба, көрікті ма, көріксіз ба, табысты ма, табыссыз ба, бәрібір қарға баласын әппағым дейді. Сен кім болсаң да, қандай болсаң да, мен сені жақсы көремін дейді. Сол кезде бала оның артында оны шексіз жақсы көретін ата-ана тұрғанын білген кезде, оның жүрегінде қорқыныш, үрей болмайды. Ол өз шешімін қорықпай қабылдай алады. Енді көптеген ата-аналар ұрпағы үшін өмір сүреді, әсіресе біздің қазақ. Осы біздің көрген қиыншылығымызды сендер көрмей-ақ қойыңдар деп. Баласына қалай да бір жағдай жасағысы келіп отырады.
баласы үшін уайымдайды да жүреді. Ата-аналарға айтатыным, ең бірінші сен өз жағдайыңды ойлау керек. Ең бірінші балаңның жағдайын емес, ең бірінші өз жағдайыңды, өзің бақытты болуың керек. Сіз ұшақпен, самолетпен ұшып көрген шығарсыз. Ұшаққа отырған кезде, сол жерде жол серіктері не деп айтады? Егер де мына ұшақ апатқа ұшырап, мына жақтан ауа кіріп кететін болса, ана оттегі беретін масканы алдымен өзіңе кигіз дейді. Алдымен өзіңе кигіз, сонан кейін барып қасыңдағы сәбиіңе кигіз дейді. Неге десең, сен өзің құлап қалсаң, сәбиіңді кім құтқарады? Алдымен өзіңді құтқаруың, кейін сәбиіңді. Сондықтан өзі бақытсыз, денсаулық жоқ, сорлы ата-ана ешқашан бақытты ұрпақ тәрбиелей алмайды. Алдымен өзің бақытты болуың керек, денің сау, өз жағдайыңды ойлайтын, өзің білімді, өзің көңілің жайың тыныш, жақсы, сонан кейін барып балаңда. Сол қаншама жағдайың жақсы, көңіл күйің керемет болса, балаңа махаббат бере аласың. Содан кейін көптеген ата-аналар баласына балам саған болсын деп, соның киіміне дейін, есейгеннен кейін соның үйін, көлігін алып беруге тырысады, әукөктеп өсіреді өстіп. Өзі өмір сүрмейді. Ондай бала эгоист болып өседі. Ата-анасын ойламайды, өзін ғана ойлайды. Бәрі маған, әкемде, шешемде, басқа адамдарда, қоғамда маған жасау керек. Талапты өзіне емес, талапты басқаға қояды. Ондай адамды қоғамда ешкім жақсы көрмейді. Мен осыған орай мақал шығарғам. Талапты өзіне қойған өседі, ал талапты біреуге қойған өшеді. Оның ешқашан ақылы, білімі, күш қуаты, рухы дамымайды. Ол маған біреу берсе екен, маған біреу көмектесе екен деп отырады. Сондықтан бала есейгеннен кейін, оған көмектесуді тоқтату керек. Маған жақында мынандай ой келді. Баланың кіндігін 2 рет кесу керек, және омыраудан, емшектен 2 рет шығару керек. Неге дейсіз бе? Біз бала өмірге келгеннен кейін кіндігін міндетті түрде кесеміз. Ол кіндігі анасымен бірге байланып келді ғой. Кіндігін кеспесек, оны қалай өзін жатқызып арға жүргізе аламыз? Кіндігін кестік. 2-ші рет кескен кезде әрине физикалық түрде кестеп отырған жоқ, санаңда. Бала біраз өмірге келіп, аяғынан тұрып жүргеннен кейін, ол басқа адам екенін түсіне білу керек. Ол сен емес, ол басқа адам. Осын саналы түрде түсіну керек. Оның өзінің туа біткен мінезі бар, өзінің жолы бар, өзінің тағдыры бар. Ол мүлде басқа адам. Осыны саналы түрде осыған көндігу керек. Қыз бала болса, бұл қазақ айтады, шыққан қыз шиден тысқары, жат жұрттық, басқа жаққа жаратылған адам. Балада сенің өмірге әкеліп тастап кеткен артындағы ізің. Ал емшектен шығару дегенде, кішкентай бала әрине кейде 1 жасқа, 1,5 жасқа, кейде 2 жасқа дейін анасының сүтін емеді. Содан ғана қоректенеді. Соған тәуелді. Ал 16 жасқа, 18 жасқа келген баланы асырауды тоқтату керек. Оған көмектесуді, ақша беруді тоқтату керек. Айту керек. Болды, сен емшектен шықтың, енді өз басыңды өзің алып жүруің керек. Мына батыста, әсіресе Америкада, осы еврейлер, Европада көп жағдайда, балалары 16 жастан кейін, 18 жастан кейін ата-анасымен тұру деген, ол үлкен бір масқарақылық. Мына 18 жастан кейін мен әке-шешеммен бірге тұрып жатырмын, әке-шешеммен асырап жатырмын деп айту, менің артымда әке-шешем сүртіп беріп отыр, мен артымды сүрте алмаймын деумен бірдей масқара. 18 жасқа толдың ба, қыранның баласы сияқты. Қарағанаттандың ба, сен ұшып кетуің керек. Басқа жерге барып тұруың керек. Ал енді ондай болмаған жағдайда, оның үнемі мына жақта біреуге сенім артып тұрады. Дайын үй, дайын тамақ. Оның өзін қимылдағысы келмейді. Бұны мен ғылыми түрде түсіндіріп бере аламын. Оның хайуани миы бар. Хайуани миы адамның жанын сақтап қалғысы келеді. Содан кейін адамға ойланба, қимылдама деп отырады. Неге десеңіз, оған 200 миллион жыл болған. Адам ойланғанда, қимылдағанда адамның күш қуаты кете бастайды. Ол тамақ тапшы кезде пайда болған ми ғой. Айтады, тамақ жоқ, қимылдама, ойланба дейді. Сондықтан егер үйде дайын үй болса, дайын тамақ болса, ол хайуани миы оған неменеге оны ойлантады, неменеге қимылдатады. Ал сенетін адам жоқ, ол жеке шыққаннан кейін, ол өзінің жанын сақтау үшін ойланып білім алуға, бірдеңке жұмыс істеуге мәжбүр. Кей ата-аналар баласын 30-40-қа дейін бағып жүреді. Осыған байланысты бір қалжың анекдот бар. 90-ға келген бір ақсақал мерейтойын тойлап жатыр дейді. Сонда асаба кеп, ата, деніңіз сау, бала-шағаңыз бар,
бәйбішеңіз тірі, сый, құрмет, абыройға иесіз. Сізде енді арман жоқ шығар деп айтты. Сондағы ақсақал микрофонды алып айтты дейді. Айналайын, адам болмағаннан кейін арманы неге болмасын? Бір арманы бар деп айтты. Ол қандай арман ата дегенде? Ана үлкен ұл 70-ке келеді. Сол адам бола ма, сол адам болмай ма, сол қашан адам болады екен деген бір арманым әлі таусылмай келе жатыр деп айтты дейді. Бұл енді қазақтың болмысын көрсетеді. Біз өлгенше сол баламызды ойлап өтеміз. Ол өзі жаратылған, оның өзінің тағдыры. Осы жағдайда кейбір ата-аналардың тағы бір қателігі, баласына бір жағдай жасап бергісі келеді. Балама үй алып берсем, балама көлік алып берсем, бір жерге жұмысқа тұрғызып берсем, сонда мен ата-аналық парызымды өтедім деп ойлайды. Мүлде қате нәрсе. Менің әкем марқұм өмірге 15 бала келді. Солардың ешқайсысына үй де әперген жоқ, көлік те әперген жоқ, басқасын да істеген жоқ. Еңбек сүйгіш қылып тәрбиеледі. Таңғы сағат 4-5-те таң бозарған кезде сирағынан төсектен жылып алатын, өзімен бірге жұмыс істейтін. Өзі керемет еңбекқор адам болды. Және ғылым білімге үнемі білімсіздің күні қарып, білімсізге өмір жарық деген нәрсені санамызға құюға тырысты. Әрине бәрі бірдей қабылдаған жоқ шығар, қабылдағандар қабылдады. Білім беруге жағдай жасады, бәрін оқытты. Содан кейін айтты, ары қарай сендердің өмірлерің. Балаңа өміріне жететін азық жасай алмайсың. Әкенің байлығы балаға ешқашан байлық болмайды. Бұл өмірде қанша рет дәлелденген. Қытайда бүкіл Қытайдың қазақтары білетін, тіпті бүкіл Қытай білетін Башбай деген бай болған. Малы қисапсыз болған. Қисапсыз малы болған. Малдың көпшілігі сонша, Қытайлар Кореяға самолет береміз жапондармен соғысқанда, соған көмек жинап, жылу жинап жүргенде Башбай отырып айтқан екен. Ол болған оқиға, аңыз сияқты қылып айтады. Ана аспанда ұшып жүрген айырплан құс, темір құс қанша тұрады деп айтты. Осынша тұрады дегенде, олай болса менен бір айырплан қанатына Башбайдан деп жазып қойсыңдар болды. Кішкене мақтаншақтау адам болған. Бірақ соның жалғыз ұлы Құрмаш сол әкесінің есепсіз, қисапсыз байлығын біраз жылдың ішінде суға ағызып жүрген. Құмар ойнаған, ие бола алмаған. Егер сіз балаңыз жайлы қатты қиялдап, қатты уайымдайтын болсаңыз, Шыңғыс ханды еске алыңыз. Мен өзім үнемі сөйтемін. Шыңғыс хан бір кезде әлемнің жартысын жаулап отырған. Мына баласына Азияны, мына баласына Қытайды, мына баласына басқа бір мемлекеттерді, жерді таратып тастаған Шыңғыс ханның ұрпағы не болды бүгін? Сол Шыңғыс хандардың ұрпағы сол байлықты ұстап, сақтап қала алды ма? Жоқ қой. Егер тарихты білсеңіз, Шыңғыс ханның ұрпағы балалар бір-бірімен, немерелер бір-бірімен ата жауы қырылысып кеткен. Ана байлықтан да ешқандай бір пайда тапқан жоқ, соның қызығын көрген жоқ. Биліктен ешқандай қызығын көрген жоқ. Әркімнің өзінің тағдыры бар. Ата-ананың міндеті тек қана дұрыс білім беру, еңбек сүйгіштікке, адалдыққа тәрбиелеу. Әрине, оның өзін 12-13 жасқа дейін. Содан кейін айту керек. Енді сенің өз өмірің өзіңде, өз тағдырың өзіңде, неғұрлым ертерек өзің шешім қабылдай алсаң, өз жолыңды өзің таба алсаң, өзің қателесіп тұра алсаң, соғұрлым саған жақсы. Әрине, сөйтіп өскен бала кейін ата-анасын құрметтейтін болады, қоғамда да құрметке ие болатын болады. Осы жағдайда мен өзім қатты қадірлейтін Михай Чиксент-Михай деген керемет философ бар. Ол кісінің мына Поток деген кітабын көзі қарақты білімге құштар адамдардың бәрі оқып, бәрі мойындап жатыр. Сол кісінің сапалы, саналы ұрпақ тәрбиелеу жайлы 5 кеңесі бар. Соны ең соңында сізге айтып кетейін. Ең бірінші, балаңмен, әрине кішкене санасы жетілген балаңмен, екі арада ашық, айқын қатынас болуға тиіс. Бала ата-анасынан не күтетінін білу керек. Бала айту керек, менен не күтесің? Мен не болғанымды, қандай болғанымды қалайсың? Жалпы менен не күтесің? Және де балада, ата-анада баланың өзіне не күтетінін білу керек. Менен не күтесің? Ашық, қарым-қатынас ашық. Соны ашық біліп алғаннан кейін түсінесің, балам менен осыны күтеді екен, мен оқыт дей ма, ананы алып бер дей ма, үй алып бер дей ма, тағы үйлендір дей ма, жағдайым жасап бер дей ма, не күтеді екен бала сені? Соң кейін сол күткенін бере аласың ба? Сол күткенін сен қабылдайсың ба, қабылдамайсың ба, оны ашығын айту керек. Және сен балаңнан не күтесің? Менімен бірге тұрасың, мені асырайсың, болмаса менің айтқанымды істейсің деген сияқты ма? Балаңнан сен не күтесің? Бала саған не істеу керек?
бір жаққа апару керек па, емдету керек па, сені құрметтеу керек па деген сияқты. Бала да білу керек не күтетінін. Екеуі анық болғаннан кейін, соны сөйлесіп, иә мен сені осыны күтемін, екеуі білгеннен кейін жүрегінде тыныштық болады. Ол бірінші. Екінші, оның қандай оқуы, қандай қызмет істеуі, қанша табыс тапқаны маңызды емес, баланың не сезінетіні маңызды. Балаң не сезініп тұр осы жағдайда? Жүрегінде не бар? Бала ұрысты, тағы да енді өмір болған түрлі жағдай болады ғой. Баланың сезімін, чувствосын үнемі бақылап жүру керек. Сезіне білу керек баланың не сезінетінін. Ал не сезінетінін білмесең, оған дұрыс бағдар бере алмайсың, оның ішінде не жатқанын білмейсің, не сезініп жатқан. Үшіншісі, баланы шартсыз жақсы көру керек. Сен кім боласың, қалай боласың, бәрібір мен сені жақсы көремін. Сол кезде бала өзін өте сенімді сезінетін болады. Қателестім, бірақ ата-анам менен теріс айналып кетпейді, бәрібір мені жақсы көреді. Төртінші, балаға таңдау жолын беру керек дейді. Бала қандай білімді, қандай кәсіпті, кіммен үйленуді, кіммен жолдас болуды қалайды, соған таңдау жолын беру керек. Әрине, ол қателессе, артынан көрсету керек. Міне сен таңдадың, мен таңдаған жоқпын, өзің таңдадың, міне қателестің, сен сабақ алдың. Мен өткен жол айтып едім. Әрине, бетіне басып ұрыспай, оған көрсетіп отыру керек. Бесінші, әрине, балаға үлкен талап қоя білу керек. Үлкен талап қоя білу керек. Оның денсаулығына байланысты, дене қиюмен, спортпен айналысты, оның біліміне байланысты, табысына байланысты, адалдығына, қоғамда алатын орнына байланысты үлкен бір талап қою керек. Балам, мен саған сенемін, сен таланттысың, сен мықтысың, сен мынандай дәрежеге жетесің, ол үшін мынаны істе деп талап қоя білу керек. Осы 5 нәрсені істеген кезде бала жақсы дұрыс істей алсаңыз, өзіне өзі риза, жасампаз, өмірде бақытты бала тәрбиелеуге мүмкіншілік өте зор. Бірақ әрине балаға талап қойғаннан кейін бір тәртіпте болу керек. Ол тәртіпті бұзса, бала белгілі түрде бір жазасын алу керек. Егер мүлде ешқандай тәртіп болмаса, ойына келгенін істесе, бала дұрыс адам болып шықпайды. Ойына келгенін істейтін болса. Бұл жерде Әл-Фараби атамыз айтқандай алтын орда болуға тиіс. Әрине, ол жаза деген, енді оны ұрып соғу, мертіктіру, болмаса оны қуып жіберу, онымен мүлде араласпай қою емес. Мынаны істемедің, есесіне мынандай жазаласың. Мысалы, далаға шықпайсың, кішкентай кез болса, доп ойнамайсың енді, телевизор көрмейсің деген сияқты. Мынаны істедің, енді мынаны істе. Есейгеннен кейін де бір шартты түрде кез келген адаммен бір келісім шарт жасайсың, сол сияқты баламен келісім шарт жасау керек. Егер мынаны орындасаң, әрине өзіңе жақсы, маған да өзіңе де жақсы деп. Бірақ орындалмаған кезде қандай жаза болады, бала оны білуге тиіс. Тағы да бір үлкен қателік, баланы жұрттың баласымен салыстыру. Ана елдің баласын қарашы, бүйтіп істеп жатыр. Анау қандай талантты, ана бүйтіп кетті. Сен мына істей алмадың. Анау бүйтті, мынау бүйтті деп салыстырмау керек. Бала қорланады, өзін кем сезінеді, өзін бейшара сезінетін болады. Соның кейін бұрынғы ата-аналар, әсіресе Совет өкіметі кезіндегі ата-аналар, бұрынғы ата-бабаларымыз өйстіп тәрбиеледі деп ойламаймын. Әй, сен адам болмайсың. Сен адам болсаң бұрынды кесіп берейін. Оңбағансың. Сенің қолыңнан келмейді. Қойшы, мен өзім істей салам. Ары жүріс әлі. Топас. Осындай сөздерді балаға көбірек айтсаңыз, бала тура сондай болады. Топас, қолынан ештеңе келмейтін, жасық, ынжық болып өседі. Еврейлер баласына: сен одан ақылдысың ғой, сен одан білімдісің ғой, сен одан күштісің ғой, сен одан таланттысың ғой, сен таланттысың, сен қолынан келеді, сен жасай аласың деп баланың қанатын ұштап отыру керек. Сонымен тағы да бір үлкен қателік, мына қанатын кеспе деген бір ұғым бар. Бір ғалым келе жатса, бір кішкентай көбелек коконнан шығады, осы коконнан шыға алмай жатыр екен. Соған жаны ашып кетіп, кішкентай пышағын алып, ананың сыртын тіліп жіберді, шығып кетсе екен. Шығып кеткеннен кейін ана бейшара көбелек ұша алмайды. Өйткені ана коконды жарып шыққан кезде сол көбелектің қанаты қатаяды екен. Сондықтан балам қиыншылық көрмесін деп жағдай жасау, оның қанатын кесумен бірдей, ол кейін ұша алмай қалады. Сондықтан қазақта аясаң аяма деген сөз бар. Аясаң аяма деген. Баланы неғұрлым көбірек, әсіресе миын істетуге, білімін, соның кейін тәнін істетуге, қимылдауға неғұрлым үйретсеңіз, соғұрлым кейін алғысын айтатын болады. Бір адам есік алдына күріш егеді екен, 2 гектар жерге.
Содан кейін жасөспірім 2 боз баласы бар екен. Соны таңның атысы, күннің батысы, арқа етін арқа, бұрба етін бұршап сол күрішті егуге салады екен. Сонда оның дос-жарандары, туған туысы, көрші қолаңға айтады екен: "Ей, мына балаларды аясаң нет, ақшадан өлдің ба? Неғып соғырса көп күріш егесің?" дегенде: "Айналайындар, мен күріш өсіріп жатқан жоқпын. Мен бала өсіріп жатырмын" деп жауап берген екен. Әрине айтуға оңай, Бейсен Құранбек бауырымыз айтқандай айтуға оңай, бірақ бұл өте маңызды тақырып. Бала тәрбиелеу тұрмақ, бір малды тәрбиелеу қиын. Солай ғой. Бір жылқыңды, сиеніңді, итіңді, енді оны ақыл есі кем ғой, оны алдап, тамақ беріп, үйтіп-бүйтіп, бұрып-соғып тәрбиелеуге болады. Малдың өзін тәрбиелеу қиын. Ал адам тәрбиелеу ең күрделі, бірақ ең ғанибет, ең керемет, ең қажет іс. Дұрыс адам, дұрыс бала. Кейін өзің мақтанатындай, кәртейсің сені асырай алатындай, өз басын өзі алып жүре алатындай, өз баласын тәрбиелей алатындай, жақсы ұрпақ саған тәрбиелей алатындай адам тәрбиелеп шығару қиынның қиыны. Сондықтан осы видеоны бірнеше рет көріңіз. Кімнің бала шағасы бар, соған тарата жүріңіз. Егер ата-анаң осыны көрсін десең, оларға да ақырын ғана көріңіз. Міне бала тәрбиелеу жайлы осындай бір видео бар екен, көрсеңіз қайтеді деп. Көріңізші, мынау қалай дұрыс тәрбиелеу деп емес, мынаны көрсеңіз қайтеді деп беріп қойыңыз.